Қазақстанда көмір экспорты 6,5 есеге өскен. Ұлттық статистика бюросының дерегіне сәйкес, шетелге сатылатын шикізаттың көлемі 8,5 миллион тоннаға жетті. Көмірдің қоры бойынша Қазақстан әлем елдері арасында алғашқы ондыққа кіреді. Көмірді басқа нарыққа тасымалдау артқанымен қайта өңдеу саласы кенжелеп тұр. Көмірден қандай химиялық өнімдерді алып қымбатырақ сатуға болады? Әріптесім Ғазиза Мұхамеджановадан бұл тақырыпты сұрап көрейік. Қайырлы кеш, Айнагүл. Сарапшылардың сөзінше, көмірді қайта өңдеу арқылы экономикаға қыруар қаржы әкелуге болады. Мысалы, Қытай соңғы жылдары көмірді қайта өңдеу химиялық өнеркәсібі арқылы 630 миллиард доллар тапқан. Жай-жапсарын бұл нарық айдайында сәлден соң айтып беремін. Қазақстанда көмір экспорты 6,5 есе өсті. Бұл Еуроодақ мемлекеттері тарапынан қазақстандық көмірге сұраныстың артуымен байланысты. Көрсеткіш алдағы уақытта да еселенеді. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің хабарлауынша, отын энергетика кешенін дамыту тұжырымдамасында көмір өндіруді жыл сайын ұлғайту көзделген. Жақын арада Богатырь көмір кенішінде жаңа технология іске қосылады. Бұл өндірісті тағы 8 миллион тоннаға ұлғайтуға мүмкіндік береді. Қазір онда 42 миллион тонна көмір өндіріледі. Жалпы көмірдің 28% экспортталады. Ендігі мәселе қайта өңдеуде. Қазақстан метанол, полипропилен, аммиак сынды өнімдерді экспорттай алмайды, бірақ өзімізде өндіруге мүмкіндік бар. Көмірді терең өңдеу арқылы осы өнімдерді алуға болады, дейді Қазақстандық химия өнеркәсіп одағының өкілдері. Елімізде шығарылған көмірдің тек 3% ғана өңделеді. Онымен Қазазот компаниясы айналысады. Жылдық қуаты 400 мың тонна кәсіпорында аммиак, аммиак селитрасы, әлсіз азот қышқылы және минералды тыңайтқыштар шығарылады екен. Бірақ Қазақстанға бұл жеткіліксіз. Аталған одақтың басқарма төрағасы Олег Пак көмірді терең өңдеудің экономикалық ықпалы мол дейді. Китай по данным за 2021 год. 2021 жылы Қытай 220 миллион тонна көмір өңдеді. Осылайша 630 миллиард ақш доллар табыс тапты. Бұл біздің жалпы ішкі өнімнен 3 есе көп. Біз осы кезеңде, яғни 2021 жылы энергия алуға 110 миллион тонна көмір жібердік. Біздің деректерге сай барлығы 5 миллиард долларға дейін алдық. Ал Қытай қазірдің өзінде шамамен 300 миллион тонна көмір өңдеді. Көмір өнімдерінің орташа қосалқы құны 25-30 есе көп. Яғни осыған байланысты үлкен экономикалық өсім қалыптасады. Еліміздегі отын энергетикалық теңгерімге тоқтала кетейін. Ұлттық статистика бюросы әзірге тек 2022 жылдың қорытындысын жариялаған. Онда өндірістік, тұрмыстық және экспорттық қажеттіліктерді қамтамасыз ететін отын мен энергияның түрлері көрсетілген. Жалпы энергия тұтыну құрылымында көмірдің үлесі басым 48,2%, одан кейін табиғи газ 26,4%, ал мұнай және мұнай өнімдері жалпы энергия тұтынудың 23,5%-ын құрайды. Мендегі ақпарат осы. Жайнагүл, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз.